Жайық және Шаған өзені тасуы салдарынан биыл көктемде Орал қаласында 14,5 мыңдай саяжай учаскесін су басқан болатын. Соның 8 мыңында үй жай бар екен. Тұрғындардан түскен өтініштерді зерделеу барысында бау-бақша серіктестеріндегі 3 мыңнан асам үйдің азаматтардың жалғыз баспанасы екені анықталды. Күні бүгіні 700 тұрғынға пәтер берілді. Қазір осы саяжай телімдерін мемлекет меншігіне қайтарып, үйінділердің орнын тазалау жұмыстары басталды. Күл қоқысты арнайы полигонға тасып, шығаруға 15 жергілікті компания тартылған. Мемлекет меншікке қайтарылғаннан кейін ол жерлер айтқанда қараусыз қалып қоймау керек. Неге десеңіз, ол жерде жаңа тұрғын үйлер олардың құрылыстары болатын болса, сол зардап шеккен тұрғындардың қалып қоятын болса, ол жерде айтқанда жабайы қоқыс алаңы болып кетуі мүмкін. 2000-нан астам үйді бұзу керек деп жоспарлаудамыз. Неге десеңіз, сол 2000-нан астам тұрғынға біз қазақстанда тұрғынмен қамтамасыз ету керек деп ойлаймыз. Бірақ одан көп болып кетуі мүмкін.